Құрметті мектеп және колледж түлектері, сіздерді Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетіне шақырамыз. 2020 жылы ҚазАТУ Қазақстанда сұранысқа ие жоғары оқу орындарының ұлттық рейтингісінде екінші орынға ие болды. Өткен жылы ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев біздің университетке арнайы келіп, білім ордасын жоғары бағалады. Бүгінде университет құрамына үш ғылыми зерттеу институты кіреді. Олар: Бараев атындағы астық шаруашылығы, Қазақ орман шаруашылығы, тағам өңдеу ғылыми зерттеу институты мен Солтүстік Қазақстан тәжірибе станциясы. Біздің серіктестеріміздің қатарында аграрлық саладағы әлемнің жетекші білім ордалары бар. Университеттің 13 мыңнан астам студенттері агрономиялық, техникалық, ветеринарлық медицина және мал шаруашылығы технологиялары, жерге орналастыру, сәулет және дизайн, компьютерлік жүйелер және кәсіптік білім беру, энергетикалық, экономикалық факультеттерінде мемлекеттік грант бойынша білім алады. ҚазАТУ студенттері әскери кафедрада оқиды. Олар болашақта лейтенант атағын алып шығады. Біздің студенттер 100% жатақханамен қамтамасыз етілген. Құрметті талапкерлер, елордадағы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің есігі әрқашанда ашық.